Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода шортан балығын ерекше дәмді етіп дайындаймын. Ол үшін балықты тазалап жуып, сыртындағы терісін алып тастаймын. Осындай әдіспен дайындалған балық балбырап, өте әдемі болып піседі. Сондықтан видеоны басынан соңына дейін қарап шығыңыздар. Осындай қазақша видеолардың қаралымын көбейту үшін достарыңызбен WhatsApp, Telegram, Instagram арқылы бөлісе отырыңыздар. Және видеоға қатысты сұрақтарыңыз туындап жатса, қойып отырыңыздар. Арасында орысша қосылып кетсе, айып етпеңіздер. Мінекей басында айтып өткенімдей, балықтар жуылып тазаланып, сыртындағы терісі алынған. Балықты дайындауға ыңғайлы болу үшін бірден 2 табаны отқа қоямын. Біреуінде балық, екіншісінде пиязды қуырамын. Балықты екі жағына аударып, сарғайтып қуырамын. Пиязға теркадан өткізілген сәбізді қосып, жақсылап араластырып, екеуін бірге қосып қуырамын. Енді жарты ас қасық көлемінде томат пастасын саламын. Әрі қарай дәмін келтіріп тұзын салып, бұрыштардың қоспасын себемін. Дайын болған сәбіз бен пияздың артығын бір ыдысқа салып аламын. Қалғанын табанның түбіне біркелкі етіп жазып, қуырылған балықты осының үстіне саламын. Ал енді балықтың тұздығын дайындаймын. Мына жерде 20% қаймақ, жарты стақан көріп тұрғандарыңыздай. Осының үстіне мынандай зеленисті горчица саламын. Бір ас қасық шамамен. Жақсылап араластырып аламыз. Мінекей біркелкі етіп араластырып алдым. Менде қою қоспа пайда болды. Осының үстіне стақан толғанша сүт құямын. Жеткілікті. Енді осының бәрін араластырамын. Табанның ішіне салынған балықтың үстіне жаңағы пияз бен сәбіздің қоспасын бетіне салып шығамын. Мінекей тура осылай. Жақсылап, жайып, әдемілеп саламыз. Мінекей салып алдым. Енді осының үстіне екінші қатар қуырылған балықтарды салып шығамын. Қалған пияз бен сәбізді салып жіберемін.
Енді осының үстіне жаңағы дайындаған қоспамызды құямыз. Жалпы шортан балығы өте құрғақ, сондықтан осы әдіспен дайындағанда өте балғын, әдемі болады. Бетін жауып 5 минут бұқтырып аламыз. Мінекей балық дайын болуға жақын болып қалды. Баяу отта балбырап, баппен қайнап жатыр. Ал енді менің сіздермен қоштасатын уақытым да келіп қалды. Көңіл бөліп қарап, зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін алғысымды білдіремін. Осы каналда келесі кездескенше аман, сау болыңыздар. Балықты тек қана қормай, осындай әртүрлі әдістерді пайдаланып, түрлендіріп дайындауды үйрене берейік. Балығымыз бағалы, асымыз дәмді болсын. Астарыңыз дәмді болсын. Балық дайын. Қараңыздаршы, қандай керемет. Иісі деген осы жерде аңқып тұр. Балықты осындай дайындау жолымен бөлісіп тұрмын. Сіздер де өздеріңіздің кәделеріңізге жарата беріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.